Балалар әдебиетінің бағбаны Бердібек Соқпақбаевтың туғанына биыл 100 жыл толды. Біртуар жазушының айтулы мерейтойына орай орталық балалар кітапханасында әдеби сазды кеші ұйымдастырылды. Онда ақын жазушылар мен профессорлар бір ортада бас қосып, тың туындылары мен халық көңілінде сақталған қаламгер туралы естеліктерін бөлісті. Көпшілік назарына тұлғаның өмір жолымен ұштастырылып дайындалған кітап көрме инсталляциясы ұсынылды. Бала кезімде Нұрғизаға бір сөзді естіп қалдым. Ол айтады, ай, өзім өлсем, атым өлмес. Сол Бердібек ағаның өмір сонда шықты. Енді бүгін мерейлі той Бердібек ағамыздың 100 жылдық. Балаларды кітап деген енді кітаптың тәрбиесі ерекше болады. Сондықтан менің арманым, әкемнің де енді арманы шығар, енді жартылай орындалған балалардың кітапқа кішкене көбірек көздерін салса, қолдарына кітапты жиірек алса, кітапты көбірек оқыса дейм. Сол үшін осы қазіргі өтіп жатқан шаралардың маңызы зор деп есептеймін.